Қалайсыздар, қалайсыздар, достар? Сіздермен бірге мен, Еркош. Общем, видео шықпай кетті. Неге десеңіздер, өзіңіздер де білесіздер, сол лапша іліп тұратын зат. Просто ешкім қолдамады. Соның кесірінен ғой. Маған бәрі, мен айттым алдыңғы видеоларда, мен қалыспаймын деп. Енді осы жолы точно. Достар, бүгін біз қазір бүгін біз енді Мускул Легендс ойыннан айырылдық, әрине, питомнан, себебі енді ол шықпайтын болды. Қазір бізде не зат шығатын десін, не зат шығады десеңіздер, бізде ойнап жүрген затымыз шығады. В общем, қазір атын ұмытып қалып тұрмын, ё-моё. Мускуле деп іздеп көрейік. Мускуле мувер мистер екен. Маған мускуле дейміз, а? Так, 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 мускуле симулятор. Чё за? Чё за? Чё за? Десем, мынандай екен. Оның түсі өзгермеді деген ойдамын. Достар, лифтинг симуляторының түрі өзгерді. Дауысым қатты шығып тұр ма, нормально ма? Нормально болса, коммент. Бірақ сіздер айтсам, түк жазбайсыздар ғой. Біліп тұрмын ғой. Қарайды, қарайды тек просмотр көбейте салады. Болды. Маған просмотр емес, ондай зат керек емес. Қолдасаңыздар болды. В общем, ютуберлер айтады, басында бізді қолдамады, ары қарай қолдайды деп. Осы қазақтар түсінбеймін ше, неге осындай, неге біз осындай болсақ та сірә ешкім лайк басып тіркелмейді және қарап кетіп тұрады. Қарап, қарап, қарап кетеді лайк басып. Ал ана кәдімгі бір жыл бойы түсірген видеомыз бар ғой, видео бар ғой, ютуберлер. Бірақ олар қалай 1000 лайктан астам жинайды? 1000 лайктан. 3000, 5000, 10000 лайктан астам жинайды. Ал бізге келсек болды. Бір лайк, соның бір лайын мен басып қоямын, басқа ешкім баспайды. Бірақ адам жазып болды. Ой. Ал подписка еткендер, ол менің туысқандарым. Ал сіздер түк подписка етпейсіздер. Сіздерден қарағанда жақсы ютубер боламын ба деп едім. Иә, бірақ мен өйтіп тез дамып кетіп, ақша керек деп ойлап отқан жоқпын. Енді сөздерім соған ұқсайды әрине. Ұқсаса да енді адам адамды қолдамаса, қазақ қазақты кім қолдайды деген сұрақ қой. В общем, бұл жерде ешкім ештеңе істей алмайды. Ешкім басқысы келмейді лайкты. В общем, лайк басып каналға тіркеліп кетейік. Просмотр көбейтпей ақ қойыңыздар. Просмотр көбейтіңіздер. Сол просмотр көбейтсеңіздер, арасында лайк басыңыздар. Ешқайсысы лайк баспайды. Қараймын, бірақ ешқайсысы лайк баспайды. Осындай жалпылардан, мен осындай заттардан кішкене қобалжимын. Ешкім лайк баспағанынан өкінемін ше. Сөйлеп отқанша кеттік, бастайық. Мынанша видео не етіп кеттім мен. Так. Келесі видеоларда құбыжық анау мынау дегендер шығады. Escape running. Бір достар қазір 1, 2, 3 сол іздеп отқан мускулемді табам. Бір табам деген ғой, тағам. 1, 2, 3. В общем, достар, мен таппадым. Ютубтан қарадым. Бірақ ойынның атын Смайл Фреддиден қарадым. Болды. Смайл Фредди де сол ойынды ойнап береді. Мен өз каналымнан қарадым. Ну, бар ма деп. Ну, вот жоқ. В общем, достар, Білмеймін, не істерімді. Давай, достар, видео түсірейік па? Кеттік, Ютубе. Енді біз осы Ютубеден бай болуға тырысамыз. Кеттік. Пока-пока, чао. Ема, бұрында аккаунтым қайда кетті дедім. Ема, ема, ема. Ютубе, Ротубе. Ротубе деп тұр ғой, лайф. Ютубе. Добро пожаловать. Играй. Сет, қашан ұстайсың? Ой, екі есе бердім. Құдай, бекер бетше былайынан тақайын да деп едім. Ну, қуанып. Үш. Артынан. Тұршы, сет, ұстап алсын. Қайдан шығып кетеді? Шығатын жері. Экран. Сообщение бәрін кедергі жасадыңдар ғой. Ай, сет қатады ғой. Өліп қалады ғой. Жабысты сен махаббатсың ба? Махаббат. Елуден асып басқа тамақ істеп қоясың ау деймін. Болмайды ма? Қырық. Ебать, менде қалай 48 подписчик? Может, мықты, мықты байлық. Қалды ма? Ой. Ой. Неге сет қатып жатыр? Ема. Сет қататын. Ой, ёп. Мына сетім жаман жатыр. Жүзіме қата салады. Жүзім қатады. Телефонын асып. Потом сәл тұрмай, баяғы. Көресің, потом саған айлық жетіп аламын 300 кредиттен. Маған қат емес. Эпический, легендарный түсіп кетуі мүмкін. Айта алмадым, мынанікі 4 Бірақ мен қатаймын, қатаймын. Емес, веков. Он сила деп айтыңдар. Онда. Достар, осы ютуберлерге айтсам, Roblox ойнамай ақ қойсын деп түсінбейтін Roblox. Не затын білесіңдер, өздерің айтушы едіңдер ғой. Ей, Роблокс дамысын, не істейсің? Мен сол өздерің видео түсіріп бастадыңдар. Неге бәрін ютуберлер бәрі сол такси босс, такси мост или мост деп. Такси босстан болсын, таксовать етесің. Ал енді сіздер қарсы шығып жатқан шығарсыздар, достар. Шықсаңыздар шыға беріңдер, мен шығамын бе. Маған такси босс ұнамайды. Таксовать етесің, ақша аласың, машина аласың. Нормально, паркур, мысалы, подписчиктер, такси болса не аласың, не бересің, подписчик алу үшін не бересің, не істейсің, қоя, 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 сонда түсіре береді. Мына қатқан ұнамайды ше маған. Мына не болған? Мына телефон. Қатпаушы еді ғой, ей, телефон саған не болған? Мына бір үй. Мына ойындарда сразу. Екі аташты. Ах! 99% и ой, бля. Хоп, ана потому что чем большой, чем чё почём не деген сияқты болады. Стористі басамыз. Мына кіреміз, мынаған басамыз. Былай басамыз. И мына алдырамыз. 41 мың подписчик. Ой, жарқырап кеткен ғой мынау. Жарқырап тұрсын, мына шетін көріп тұрсыздар ба? О, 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 о. Энерго, энерго. Ыз деп ұйықтайтын сияқты ғой мына ютуберлер. Осындай монтаж. 232 мың. Еш, біреу. Мына жерлерін көріп, бұлардың жерлерін көріп. Лист басайық. Оңай бұл. Есі қалай ақша құлап отырсың өзі. Жүзі. Братан, қаяқ шұқылап отырсың? Жан-жағымызда қараймын, братишка. Ей, тұндырайын. Әлі түсіріп видеоны. Мына компьютерің қаяқта ойнап отырсың, а? Мына не зат саған баймақ не? Болды түсіріп, ауа түсіре алмайсың ғой неме? Мә, уже 14 минут өтіп кетті. Ё-ма. Сенбісің ба ана менің үйіме бір кіріп шыққан? Бір кіріп басына. О, салам. Не, телефон қатты. Телефон оставь, оны ойнамай. Қашан төлейсің, ешек бәр? 10 миллиард подписчик жинау керек пе? Ойбай, әлемде 8 миллиард адам ғой. Осы ойын болған соң кете береді. Оф, айттым, мама, триллиардтан асып кеткен ғой. Ебай, мен білесің бе, мен одан асып еге жеткен ғой. Ей, е деппін ғой, шексізге. А так сен трендсің ба, не? Я хочу на тренд дейтін ғой, не дейтін еді, в общем, ұмытып қалдым. Я хочу это тренд дейтін. 20 минутқа созайын, больше не, а то тоқтап. Ой, кел, если ұйқың келіп жатыр, ұйықтасайшы, тупой. Бүгінгі мен хочу так ұйықтап алып. Қазір сен ұйықтамай. Ей, айфон айфон осы жеттім ба айфонға? Е, бір минут өткен де жоқ қой маған. Бір минут өтпей жетіп. Ох, достар, қараңыздар. Еба, энергия, міне, телефон қосып. Бес. Не, бұрын мына 100,5 рет бітетін еді өзінше. Мынаны қосты и мынаны қосты. Мынаны білетін шығарсыздар. Мыстандікі. Мынаны қосты. Ема, менде қуаныш Роблокстың четтен жазылады. Біттік қой сол четтен жазылады. Е, қалайсың, не, ну бас, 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 бас. Бір теңгеде. Ей, үй сатып аламын, керек маған дегенді. Ой, 218 қалайсыз? Мен қыз болып, еркек болып жүрмін, түсіндің бе? Ёп, өзіме ақша жоқ, сатып аламын. Ақша жоқ. Айбай, мынаны мен точно қалдырмаймын осы жерде. Саған жетермін әлі, көрерсің, түсіндің ба? Саған жетемін. Ну тоже мына жаққа кіріп жүр ма? Че за, достар? Еба, байдың қаласы ғой. Байдың қызын аламын. Байдың қызын аламын. Е, байдың қызын аласың ба? Міне, артында тұр ғой, байдың алмайсың. Ютубер ғой. Всем привет, привет, с вами я, в Майнкрафте. Ана ютубер ау деймін, достар. Просто ұқсайды ше жүрісі. Уже еп, кім басып алды ана қатын? Айран басып. Былай мынау ана қыздан алып қояды ғой, ана 700 ба, сондай ғой. Сол еді, ана еді. Енді айта алмаймын. Қалай? Достар, мындай бар ма, не? Видеом тарқалады екен. Мына қайталана бастаған сайын достар тарқала ма, әлде жоқ па, оны деньги. Қазір 2022 жылы Құттықтасаңыздар болады. Құттықтамасаңыздар айырамын. Так, сатып көрейік енді мен кнопканы сатам. Кешір, кнопка. Алтын кнопка болса. Давай. Да. Да, үйде жоқ, бер. Үйде сүт жоқ. Берші, пожалуйста. Ой, бля. Телефон қалды. Менде жоқ та, олар айналдырып айналдырып алған ғой. Дейтін зат аласың. Зат қой. Абы, секундта орнап тастайды. Давай, давай, давай. А, болды. Так, ойбай. А, ёпты. А, шықпау тез қалдым ғой, ёпты. А, неше минут қалды? А, секіріп кетті ма, не ма? 5 миллион ссылка, 14. Болды ғой. Зат осында. Так, ссылка деген қоя сол сияқты, әйтпесе басқа зат жоқ. Подписка деген. Ссылка, достар, ссылка басыңдар, ссылка, ссылка. Деп 1 миллион бір секундта. Аямай. Ой, достар, осымен видео аяқталды. Сен қатып жатқан видео аяқталды екен. Осымен, достар, келесі видео күтіңіздер. Осыған тек 3 лайк жинасаңыздар болды. 3 лайк кім жинамайды, видео шықпайды уже. Тек паркур шығады. Сау болыңыздар. Осымен қазір. Істесей. Пока-пока, чао. Лайк басқан, тіркеліп кетейік, сау болыңыздар.